Табиғат ананы қан жылатып, 14 тағдырдың өмірлік үмітін үзген Абай облысында орын алған қаралы өрт оқиғасына орай қабылданған ұлттық аза тұту күніне еліміздің айтулы тұлғалары мен қарапайым тұрғындары да марқұмдардың отбасыларына қайғырып көңіл айтуда. İnder ауданында мемлекеттік мекемелерде ілінген мемлекеттік ту төмен түсіріліп, жоспарланған кездесулер мен айтулы шаралар кейінге шегерілді. Қабырғаны қайыстырған қайғылы жағдайға аудан тұрғындары да көңіл білдіруде. Болып жатырған жағдай кім-кім үшін де, қазақ халқы үшін де қиын жағдай болғаны сөзсіз. Біздер де терең күйзеліспен қабылдадық. Былайша қарағанда адам өлімі, адамның орны толмайтындай сондай бір жағдайлар болды. Ендігі жерде мұндай жағдайлар қайталанбау керек. Мен өзім теледидар арқылы, жалпы әлеуметтік желі арқылы толық естіп біліп жатырмын. Қазақстанның халқы ретінде қиын жағдай екенін терең күйзеліспен қабылдап, қайғыра көңіл айтып жатырған жағдайымыз бар. Бүгін еліміз бойынша Абай облысындағы орман өрттен қаза тапқан қазақстандықтардың арналған аза тұту күні бұл еліміздегі мынау қазіргі заманда қоғамдық кезіндегі өрттің пайда болуы бұл бізге үлкен қайғы әкеліп отыр. Сондықтан бәріміз бүгін қазақстандықтар болып, елімізде қауіпсіздік ережелерін сақтап орман өртін болдырмайық. Индер орман және жануарлар дүниесін қорғау мекемесінің мемлекеттік орман қоры есебінде 17908 гектар жер телімі бар болса, оның 2463 гектары көршілес Қызылқоға ауданына тиесілі. Оның 7604 гектары орманда алқап болып саналады. Мекемеде өрт сөндіру станциясы мен 11 адамнан тұратын ерікті өрт жасағы бар. Техникалар қатарында ВУ-03 өрт сөндіру насосы орнатылған тіркемелі трактор. Сыйымдылығы 3-6 тонналық вакуум водовоз, 6 дана су шашу насоса, 1 дана по 4-4 тонналық өрт сөндіру комплексі бар. Сондай-ақ 5 дана өртке киетін киім, 19 дана уланудан қорғайтын құрылғы бар. Аудандық төтенше жағдайлар жөніндегі бөлім халық арасында өрттен келетін қауіп туралы кеңінен түсінік жұмыстарын жүргізіп жатыр. Индер ауданының тұрғындары мен қонақтары қазіргі уақытта күннің суығына байланысты жаңбырдың жоғы даланың құрғауы шөптердің құрғауына әкеп соғып жатыр. Соның кесірінен көптеген Қазақстан бойынша көптеген жерлерде өрттер орын алуда. Енді сіздерге айтатынымыз, қазіргі уақытта біздерде төтенше жағдай бөлімі мен қызметкерлерімен алдын алу шаралары бойынша көптеген жұмыстар жүріп жатыр. Халықпен түсіну жұмыстары мына баспасөз беттеріне жарияланып, әлеуметтік желілерге жарияланды. Сіздерден сұрайтынымыз, мына табиғат аясына шыққан кезде демалған кездерінде отты өшіріп, қауіпсіздікті сақтап жүргенін сұраймыз. Сондай-ақ орман және жануарлар дүниесін қорғау мекемесіне қарасты өрт сөндіру станциясында арнайы бекітілген бір адамға өрт станциясының шебері және екі адамға өрт күзеті жұмысын ұдайы атқару міндеттелген. Сұңқар Көшеков, Гохар Нұрлыбекқызы, Индер ауданынан.